Ақмола облысының Бұланды ауданына қарасты Капитоновка ауылының тұрғындары жайылымдық және шабындық жерлердің жыртылуына алаңдап отыр. Олар бұл туралы мәжіліс депутаты Жексенбай Дүйсебаевпен жүздескенде айтты. Сондай-ақ ірі серіктестіктердің егіс алқаптарына тікұшақ пен пестицидтер төгуінің салдарынан өткен жылы үй жанындағы көкөністер өспей қалған. Ауылдағы ағайын осы жайттың биыл қайталанбауын қалайды. Халық қалаулысы бұл мәселелерді тиісті органдарға жеткізетіндігін айтты. Сонымен қатар ол ауыл шаруашылығын дамытуға бағытталған мемлекеттік бағдарламалар мен өзге де тетіктер жайлы баяндады. Шағын қожалықтардың кооперативтерге бірігуі ауыл тұрғындарына мол мүмкіндік береді. Жұмыспен қамтудың жол картасы арқылы өз ісін ашып кәсіпкерлікпен айналысуға да болады. Бүгінде Капитоновка ауылында қазір 1000-ға жуық тұрғыны бар. Олардың көбі жергілікті серіктестіктерге жұмыс істейді және үй шаруасымен айналысады. Өздерінің қосалқы шаруашылықтарындағы өндіріліп жатқан қазіргі уақыттағы ауыл шаруашылық өнімдерін тікелей делдалсыз нарыққа шығару мәселесі. Бұл бір. Екіншісі жаңағы қазіргі уақытта мынау жергілікті атқарушы органға ауылдық округтерге 2018 жылдан бастап өзінің бюджеті болады. Соған дайындық мәселелері.